Ойбай, так. Ана не нәрсе? Ева, анау Человек паук қой, Спайдермен. Кеттік, барып келейік. Ойбай. Ева, анау Спайдерменнің ауылы ғой. Так, ана жақта бір шетел күзетуші екен ғой. Так, барайық. Жетінме кірсем бола ма мынаның ішіне? Жоқ, адамдар шығады, бұл жерде адам мен емеспін, олар әбетке кеткен. А, так, ана жөтел қайда кетті? Ана қашан шығады олар? Әне, артыңда тұр ғой. О, ассалаумағалейкум, Спайдермен аға, мен сендердің фанаттарымын ғой. Фанатымыз болсаң қайтеміз, сені кіргізбейміз қайтсек те. Сен Человек паук емессің ғой. Мә, неғып кіргізбейсіңдер? Кіргізсеңдерші. Кіргізбейміз дедік қой, кіргізбейміз. Мә, енді не істеймін? Давай арт жағынан тас. Еба! Мынау тас қой. Тоқтай тұршы, мына тасты бұза алсам. Мынаның барлығы тас екен. Так, менің Спайдермен алдында Аянға пранк жасаймын дегенмін ғой. Соған Спайдерменнің киімін сатып алғанмын. Міне енді. Енді мен Спайдерменмін. Достар, көріп жатқандарыңыздай, мен Спайдермен. Спайдермен. Так, достар. Так, міне мен Спайдермен бұл киноны. Охо! Маған жол бересіңдер ғой, мен бағана ғана шығып кетіп едім. Еба, кіріп кеттік. Уф. Еба, мынау Спайдерменнің жаттығатын жері ғой сонда. Даңқ етіп. Дурс, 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 дурс. А, мынаны білем, бүйтіп шығасың, бүйтіп шығып, шығып, секіріп шығасың. И сосын Человек паук міне. Чё там, достар, менің түрім дерзкий болып тұр ма? Бүйтіп отыра қалсам, бүйтіп кәдімгі Спайдермен сияқты міне. Мысалы, мен мынаның төбесіне секірейінші. Қай жерінен секірейін? Міне, хоп деп секіріп қаласың. Еба, бұлардың да суы бар міне. Мына үйде бар. Мә, бұның ауылдары да бар еще. Мына үй пустой екен. Қойшы, кірмей қояйын, кіре алмай жатырмын. Еба, мына үй ше. Так, мына үй ашылмайды, таш. Қазір ұрамын, достар, есігін. Так, қара, қараңдар, қараңдар. Қара, қараңдар, достар. О, дар! Аналар естіп қойған жоқ па? Не? Бұл шетелдер жоқ ана. Мен де кіргізіңдер. Сенің киімің болу керек. Еба, білмепті, білмепті, білмепті. Жүр, кеттік, кеттік, кеттік. Так. Еба, Спайдерменнің киімі. Айбай, менде де киімі бар, бірақ. Сундукта не бар? Тағы киім ұрлап кету керек бұларды. Бізде ұрлау керек. Еба, мынау не? Күшті күшті заттар бар екен. Қане, мен істетіп көрейінші. Қане. Қане, достар? Мынау Спайдерменнің телефондары емес па? Еба, iPhone 16 ма не? Спайдерменский iPhone 16. Кәне? Ебать, кайф. Так, менде қандай заттар бар? Мынандай, мынандай, мынандай болды. Көрейікші, достар, сыртқа апарып. Так. Мына жаққа қой кіріп кетті. Да, мен сыртқа шығып келейінші. О, болады, бастық, бастық. Еба, сонда мен бастық екенмін ғой. Кәне, мынау не? Мынаны бұза ала ма екен? Еба, мынау Спайдер. Не? Еба. Пучақ. Еба. Пучақ қане. Еба, мынау не? Ключ. Е, мынау электр не? Әдеп тұрасыңдар. Короче. Біз человек пауктар. Жақсы көремін. Ана. Еба, ұстап алған ғой. А, еба, анау қашып бара жатыр. Давай суға түсір. Тимей қалады. Так. Еба, сонда мынандай болады екен ғой. Міне, кеттік енді. Спайдерменнің ауылына обзор жасап жіберейік. Не үшін тас десеңдер, достар, мен ютубтан көрдім, мәлімет алдық. Ана, міне, телефоннан. Сенбесеңдер, міне, қараңдар. Бүйтіп жазыпты. Короче, міне, бүйткен ғой. Спайдерменді осындай тас жерді жақсы көреді екен. Өйткені тас жерде оның ауылына ешкім зорлық андай не жасай алмайды, тығылып кіре ауылын қирата алмайды екен. Сол себепті осындай немен жауып қойыпты. Ал мына қапталдары өңкей не екен? Жаман қатты екен, міне, менің өзім бұзамаймын. Тас әне. Менде кратик бар, оның өзін бұзамаймын, міне. Көрдіңдер ма? Е, кіріп кетейін, давай. Е, басында Спайдерменнің ауылы ба, не? Бірақ пустой екен іші. Енді Спайдермен негізі өзі жалғыз тұрады ғой. И киімі сол. Достар, менде кратик бар ғой. Тағы бір киімдер болған менде. Алдында, міне. Мына киім емес, мына киім маған ұнамайды. Міне, менде тағы бір киім болған. Осыны тексеріп көрейік те, давай ма? Ең мықтысы деп айтқан маған. Ең мықтысы. Ал кеттік. Міне ғой ең мықтысы. Бірақ сым болмай қалды, сым, сым, сым. Еба, а, мынау ғой мықтары бәсе. Осы ғой ең мықты. Ойбой, ауылдан шығайыншы. Ой, оны қойды қаяқтан енді. Е, чё там, братишки? А, бастық. Бастық, ана жақта не кімдер біреулер кірген бағана. Сізде біздің адам екен, соны кіргіздік. Е, қалмақай кіргізбесеңдерші олай ауылға. Е, өскенде қалай қорғайсыңдар? Олар алдап киім сатып алып, не істесе қалай қорғайсыңдар? Түсіндіңдер ма енді? Жөндеп қараңдар. Деп ауылда кеттіңіз ғой, достар. Енді мен Человек пауктың ауылынан кетейін енді. Басқа ауылға енді кет қалайық. Бастықтар келіп ұрсып жүрмесін мені. Сосын кетіп қалайық. Ә, достар, кетіп қалу керек біз. Е, так, мен келдім. Е, сіз кетіп қалып едіңіз ғой? Е, қомаңдаршы, мен енді келдім. Сонда сендер ауылға сіз сияқты бір адам келді ма, не? Тоқтай тұршы, мен үйіме барып көрейінші, ал мен заттарын тонап кеткен жоқ па? Көрейінші. Қазір. Так, мына жаққа барайыншы мен. Так, осы жақтарда еді ғой менің. Е, мен киімім қайда? Осы жақта тұрған ең бағалы күшті киімнің бірі. Тоқтай тұршы, сундугымды ашайын. Сундугымда заттарым қайда? Аналарға айтпасам, мен заттарымды біреулер ұрлап кетіпті ғой. Не қарамайсыңдар деп. Е, сендердің бастарың істей ма? Не қарамайсыңдар, мен киімім жоқ қой ана жақта. Е, не қылам? Мен қасиетті киім жоғалттыңдар. Екеуің де жұмыстан айырыласыңдар қазір. Бастық, қойыңызшы, біз әдейі істеген жоқпыз. Енді осындай қайталансын, мен андай қаруларды қоса еңбектеніп ақшама сатып алсам, сендер оны бұздыңдар. Эх. Кәме, барып келейін, содан кейін келемін. Так, ой, келдік қой. Енді абайлап көріңдер, оларға алданбаңдар. Мен сияқты киім, міне, менің арт мынандай алдымда осындай болады, олардікі басқандай. Түсіндіңдер ма? Е, бастық, бастық. Так, бір тренировка жасап қояйыншы бір. Ух, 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 ух. Так, мына жақтан бір секіріп, бір, екі. Так, енді ұйықтайын. Мен ұйықтайтын жерім осы, отырып алып ұйықтаймын мен негізінде. Бүйтіп алып, чың, чың, чың. Ах. Мә, достар, мен аналардың киімін ұрлап, ананы көрдім, түрі жаман не болып кетті. Е, кешіріңдер, менмін ғой, Айбек. Е, Айбек, сен ютубер емессің ба? Е, мәңдер. Ойбай, анау қаяққа кетті? О, кетіп қалды. Менмін ғой сөйлеп отқан. Мәңдер, енді киімдеріңді, кешіріңдер, мен әдейі ұрлаған жоқпын. Бастығыңа бересің ғой. Бастықтарың қайда? Ұйықтап жатыр ол, мазасын алмау керек. Ана киімді бересің ғой, мен әдейі істеген жоқпын. Давай енді, достар, Спайдерменнің ауылына кіріп кеттік алдап. Енді заттарын ұрламау керек не де болса. Енді ол айтып отыр ғой, ең ақшама, барлық жинаған ақшама сатып алдым деп. Енді ол киім өте мықты киімнің бірі, онда техника бәрі бар, оны темір адам жасап беріпті оны ақшаға. Енді ұрлық түбі құрлық дегендей, міне, кеттік. Ал енді қай ауылға барсам екен? Комментария жазып кетіңдер, достар, солардың ауылдарын тауып баратын боламын. Ал видео аман есен сау болыңыздар.